Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар. Бүгін қазақ журналистикасы үшін қаралы күн. Алматы облыстық Жетісу телеарнасының бас директоры Бейсен Құранбек 49 жасқа қараған шағында дүниеден озды. Ұлт мақтанышы отандық телевизия тарланы. Саналы ғұмырында ел мен жер дамуына ақпараттық ерен үлес қосқан тұлға. Күні кеше ғана орта толтырып жүрген азаматты бүгін жоқ дегенге ешкім сене алар емес. Мықты журналистің, жақсы журналистің бір ерекшелігі сол атмосфераны берумен бірге, мысалға, проблема алсын, жылап келген адамдардың сол проблеманы берумен бірге, олармен бірге жыламай, олармен бірге сары уайымға салынып кетпей, содан адамдарға үміт сыйлай білуде, адамдарға сенім сыйлай білуде, адамдарға бір түнелдің ар жағынан бір жарықты көрсете білуде деп ойлаймын. Бұл қазақ журналистикасының қаранары, кәсіби шебердің сөзі. Бейсен Абайұлы 1971 жылы 9 желтоқсанда Кербұлақ ауданы Қызылжар ауылында туған. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті журналистика факультетінің түлегі. Еңбек жолын республикалық спорт газетінде тілші қызметінен бастады. Кейін телевидение саласына ауысты. Рахат, 31 канал, Хабар арналарында саңлақ журналист болды. Қазақстан Республикасы президенті телерадио корпорациясында елеулі еңбек етті. Ол мықты маман, іскер басшы болды. 2007-2012 жылдары, кейін 2014 жылдың қазанынан Жетісу телеарнасының бас директоры қызметін атқарды. Білікті басшылығымен телевидение жұмысын республикалық деңгейге көтерді. Арна 2018 жылы республикалық тұмар сыйлығын алды. Жұлдызды сәтте де Бейсен Құранбек кісіліктің үлгісін көрсетті. Сізге сыйлайық деп тұрмыз, алдыңызда тұрды, қолыңызға ұстап, өткен дәл осындай жағдай жасалмаса, дәл осындай қолдау болмаса, онда біз журналистер ешнәрсе істей алмайтын едік. Сондықтан өзіңіздің командаңыздың орасан зор қолдауының арқасында ғана осындай жетістікке жеттік деп санаймын. Сондықтан өзі ауыр екен. Сізге ешкімге ұстатпай. Бұл арнайы комиссияның шешімі, ол жай ғана біздің творчествамызға, шығармашылығымызға, хабарларымызға ғана берілген баға емес. Ол біздің телеарнаның барлық жағынан, материалдық жағынан, техникалық жағынан, творчествалық жағынан шыққан шыңын, алған асуын бағындырған белесін бағалап берілген сыйлық деп санаймын. Қазақстан Республикасы президенті сыйлығының, республикалық тұмар байқауының лауреаты, мәдениет қайраткері Бейсен Құранбек халқына етене жақын еді. 2013-2017 жылдары Қазақстан ұлттық арнасында айтуға оңай ток-шоуын, 2017 жылы қарекет бағдарламасын жүргізді. Армысыздар, ұлттық арнада айтуға оңай. Табысы әлеуметтік тұрмыстық бағдарламалар арқылы елге тірек пана болды. Халық сүйіспеншілігіне бөленді. Тірісінде ақ тұлғаға айналды. Үлкенге құрмет, кішіге ізет көрсетіп өтті. Алдымнан артым осын дейтін талай шәкірт тәрбиеледі. Талайға қамқор, баршаға бауырмал болды. Мені сағынған, мені жиі көргісі келетін апа әжелерге айтарымыз, қайта-қайта көре бергеннен адамның да қадірі кетеді. Ұлттық арнада жалпы біздің елімізде мықты журналистер, мықты жүргізушілер көп болуы тиіс. Үнемі айтамын. Менің де ұстаздарым айтқан нәрсе, мен де өздеріңіз сияқты жастарға айтамын. Журналист, ол әр адаммен тіл табысуы керек, міндетті түрде. Я, ол жақсы жаза білу керек, сөйлей білуі тиіс, бірақ ол тағы бір өте маңызды нәрсе, әр адаммен тіл табысып, баламен балаша, үлкенмен үлкенше тіл табысып сөйлесу керек. Бейсекең адам жанының емшісі, адал, ақ көңіл жан еді. Аз кем таныс біліс болған әрбір азамат оны өзім санайтын. Бейсен Құранбектің жарқын бейнесі халқының жүрегінде мәңгі сақталады.
Бейсен Абайұлы Құранбек пен қоштасу рәсімі ертең таңертең Талдықорған қаласында Жетісу телеарнасы ғимаратында өтеді. Қайғыны бөлісе Заят, мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев, белгілі журналист, Алматы облыстық Жетісу телеарнасының директоры Бейсен Құранбектің қайтыс болуына байланысты отбасы мен жақын туыстарына көңіл айтып жедел хат жолдады. Бұл туралы президенттің баспасөз хатшысы Берік Уәли Facebook парақшасында жазды. Белгілі журналист, танымал тележүргізуші Бейсен Құранбектің дүниеден өтуіне байланысты ауыр қайғыларыңызға ортақтасып, көңіл айтамын. Бейсен Құранбек қазақ журналистикасында өзіндік орны бар, кәсіби қолтаңбасын қалыптастырған азамат еді. Қазақстан ұлттық телеарнасындағы айтуға оңай. Қарекет бағдарламаларын жүргізіп, елдің ыстық ықыласына бөленді, халықтың алғысын алды. Ол Алматы облыстық Жетісу арнасының директоры ретінде білікті басшы, ұтқыр ұйымдастырушы екенін де көрсете білді. Марқұмның топырағы торға, жатқан жері жайлы, иманы саламат болсын. Қасым Жомарт Тоқаев, Қазақстан Республикасының президенті. Асыл азамат, ардақты бауыр, белгілі тележурналист Бейсен Құранбектің қазасы барша қазақтың қабырғасын қайыстырды. Бейсен туралы өткен шақта айтудың өзі ауыр. Жаным ауырып, жүрегім езіліп отыр деп жазды Алматы облысының әкімі Амандық Баталов өзінің әлеуметтік парақшасында. Ол ешқашан ақиқаттың жолынан айныған емес. Маңайына шуағын шашып, мейірімін төгіп жүретін жаны жарық азамат еді. Қазақстан телеарнасындағы айтуға оңай бағдарламасы арқылы да қаншама мыңдаған адамға көмектесті. Арыс азаматымыздың жарқын бейнесі біздің жадымызда мәңгі сақталады деп жазды аймақ басшысы. Амандығы басулы Бейсен Құранбектің атанасына, отбасына арнайы барып көңіл айтты. Атпал азаматтың артында өшпес із жарқын із қалдырған тілге тиек етті. Әкім болып тағайындалғалы Бейсен Абайұлымен қоян-қолтық жұмыс жасағаным, қашанда оның адамдық азаматтық келбетіне куә болғаныма тоқталды. Бейсеннің халықтың ұлы болғанын, оны лайықты деңгейде шығарып салуда халықтың парызы деді. Алматы облысында арнайы комиссия құрылғанын жеткізді. Ет жақындарына қайғырып көңіл айтты. Асыл азаматтың жарқын бейнесі жетісулықтардың барша қазақстандықтардың мәңгі жадында сақталатынын айтты. Облыстың басшысы болып тағайындағанда, елбасы тағайындағанда мен екінші күні келдім. Сондай сізге айтар ұсынысым бар. Мен қайтып Талдықорғанға келсем, сіздің қасыңызда болсам деді. Елге танымал үлкен журналист орны бар жігіт, қайтып Талдықорғанға келесің бе десем, келем деді. Аға, сіздің қасыңызда болсам, сондай арманым бар деді. Мен өте қуанып кеттім. Содан бері бірге болдық. Мен Бейсенге айтқан, Бейсен, мен орынбасарым бар. Енді үлкен өсім ғой оған. Алматы облысының орынбасары деген. Ол маған, аға, мен бір ойланайын кішкене деді. Сосын келіп маған бей дейді. Аға, мен ойландым, мынандай шешім қабылдадым. Мен бұл жұмысқа бармаймын деді. Мен айттым, неге десем, мен енді творческий адаммын ғой. Мен творческий адам, мен творчествода қалайын. Мен журналистпін. Мен ойладым, да, действительно. Өзінің орнын білетін ақылды, сонда жігіт. Тағы да соған куә болды. Аққан жұлдыздай болды. Аққан жұлдыздай ұшты да кетті. Но көп іс қалдырды артында. Жақсы іс қалдырды. Жолдастардың арасында, елдің арасында, біздің Алматы облысының бәрі біледі. Бейсен десем, я помню, мына жерде тұрдым, мына терезенің қасында. Бейсен, ты только не сдавайся деп айтқан. Ты не сдавайся, ты борись. Сен жазыласың әлі, бірге жұмыс істейміз. Аға, я не сдамся, мен әлі қасыңызда боламын, жұмыс істеймін деп сөйтіп айтты. Досық бол, сол несі, даусы естіп отыр. Қаншама уақыт өтсе де халық ел ұмытпайтын шығар деп ойлаймын. Біз өзіміз жасадық қой, самғау деген, премия самғау. Соны өзі жасаған кезінде. Қазір енді бірталай ойлар бар, оның бәрін ақылдасамыз, ойлаймыз. Может быть, назовем его именем, премия. Я думаю, соның атын берсек, это ол да оған сай келеді деп ойлаймын. Иманды болсын.
Атпал азаматтың қазасы күллі қазақты көмірентіп кетті. Қаралы хабар естіген сәттен халыққа бей жай қалмай әлеуметтік желде жарса жан тебірлік жазбалар жазып жатыр. Ақпарат және қоғамдық даму министрі Аида Балаева Бейсен Құранбектің отбасына жақындарына қайғырып көңіл айтты. Елімізге белгілі журналист халқымыздың аяулы ұлының қазасы баршамызға ауыр тиді, деді ол өз лебізінде. Президент кеңесшісі Ерлан Қаринде қимастық сөзін арнады. Бейсен туралы жазып айта берсең, ойыңа оның осындай көп игі қасиеттер еске түсе береді. Өйткені жүрегі кең, ойы терең азамат болды. Бейсен елінің ардақты азаматы болды. Сондықтан бүткіл ел жоқтап отыр. Қайғайсымызда бүгін қаралы хабарды естіп, сене алмай отырмыз, деп жазды. Бейсен Құранбек халықтың адамы, тиісінше халықтың ортасында көп жүретін, көп араласатын, әлеуметтік желілер арқылы да ел жұртымен тығыз байланыста болатын. Айықпас дертке шалдыққалы ел алдына шығуды да, парақшаларына жазуды да сиреткені мәлім. Ең соңғы жазбасын Фейсбукте өткен жылдың 9-шы желтоқсанында салған еді. Дәл осы жүрек жарды сөздерінде ол сүйікті оқырманымен, көрерменмен, ел жұртымен қоштасқандай. Білу бөлік, түсіну басқа. Жыл басынан бергі ішкі арпалысқа толы күндерімде, ұйқысыз түндерімде үш нәрсені тереңірек түсіндім. Бірінші, ұстазым жиі айтатын, бұл өмірде ақшадан да, биліктен де құдіретті дүние бар. Ол ниеттің, тілектің, батаның күші деген сөздің рас екенін. Екінші, халқымыздың басты байлық денсаулық деп бір ауыз сөзбен айта салған даналығына бас едім. Ұйқы тыныш, тәбетің жақсы боп, ертеңгісін еш жерің ауырмай оянудың өзі жарты бақыт екенін ұқтым. Үшіншіден, бабаларымыз қалдырған байлық қолға ұстаған мұз, бақыт басқа қонған құс, бала артта қалар із, бұл өмірдің қызығы сіз бен біз деген сөзінің тұтас өмірлік философия екенін, өмірдің мәні де, сәні де сыйластықта екенін әр клеткеммен сезіндім. Менің ешқандай заслугам жоқ. Туған күнімде ақжарма тілегін ақтарған баршаңызға мың қайтара алғыс айта отырып, бір-біріміздің тілеуімізді тілеп, денсаулықтың қадірін біліп, бір-бірімізді шын көңілмен құрметтей білейікші дегім келеді. Бар болыңыздар. Бейсен Құранбек. Облыста COVID-19 инфекциясының жұқтырғандар саны 212-ке жетті. Соңғы аптада 29 жағдай тіркелген. Өсім 2,1%. Талдықорған қаласы мен Кеген, Талғар аудандарында жағдай көңіл көншітпейді. Бұл аумақтарда дертті жұқтыру дерегі күн санап артып отыр. Бұл туралы облыс әкімдігінде өткен жиында айтылды. Өңір басшысы Аманды Баталов аталған қала аудан әкімдеріне тиісті шаралар атқаруды тапсырды. Облыс аумағында орналасқан блок бекеттерді ұзын сонар кезек мәселесінде мамандарға жылдам шешуді жүктеді. Бұдан бөлек жиында жұмыспен қамтудың жол картасы аясында жоспарланған жобалар жайы сөз болды. Бұл бойынша 977 жоба қолға алынған, 22 000-нан аса жұмыс орны құрылмақ. Аймақ басшысы жауаптыларға жаңа бой көтерер нысандарды жіті бақылап, жұмыссыздарды жұмыспен қамтуды тездетуді тапсырды. Біздің жоспарымыз 23 мыңға тарта жұмыссызды қамту. Екі қолға бір күрек іздегендерді жылдам жұмысқа орналастырыңдар. Осыған байланысты қажетті шараларды атқаруды тапсырамын. Өңірде карантиннің жеңілдетілген шаралары енгізілді. Облыстың бас санитары қаулысына сәйкес, бүгінен бастап 30 орынға дейінгі қоғамдық тамақтану орындары, ашық ауада жұмыс істейтін нысандар мен басқа да сауда орындары қайта жанданды. Сондай-ақ мектепке дейінгі, яғни жасына қарай кезекші топтар, білім беру орталықтары мен үйірмелер жұмысын қайта бастайды. Аталған қаулы 18 мамыр күні таңғы сағат 8-ден бастап күшіне енді. Бұл жеңілдетілген шаралардың Талдықорған қаласы, Талғар мен Кеген аудандарына қатысы жоқ. Тек облыстың қалған аудан қалаларында ғана іске асады. Өйткені аталған үш өңірде індеттің таралуы бәсеңдемей тұр, деді мамандар. Сондықтан да сала өкілдері карантиннің жеңілдетілген шараларына немқұрайлы қарамауды сұрайды. Қоғамдық орындарда бетперде киіп, ара қашықтықты сақтап, санитарлық режим қатаң сақталуы тиіс екенін айтады.
Талғарған қаласы бойынша 13 науқас тіркелді. Ол 33 пайыз көрсетіп жатыр. Өсу көрсеткіш 181 адам анықталған. Сол бәрі нәтижелер, анализдер алынған. Нәтижелер бәрі теріс. Сонан кейін 14 күннен кейін тағы да қайтадан анализ соксилер тапсырады. Еңбекші Қазақ көпсалалы аудандық ауруханасында базасында ПЦР зертханасы қойылды. Яғни аталмыш құрылғы күдікті науқасты COVID-19 вирусы бар жоғын небәрі 7 сағатта анықтап береді. Олыс әкімінің бастамасымен оңтүстік аймаққа жеткізілген аппараттың ыңғайлы тұстары туралы тілшіміз айтып берсін. Коронавирус инфекциясының бар жоғын анықтайтын бұл шағын зертхана бүгіннен бастап іске қосылды. Аудандық ауруханаға біз біргеміз қоғамдық қорының мұрындық болуымен жеткізіліпті. Құрылғы Америкадан әкелінген, құны 53 миллион теңге, соңғы үлгідегі ғылымның жетістігі. Басты қолайлылығы адам ағзасында аты жаман індеттің нақты бар жоғын қысқа мерзімде анықтайды. Дәлдігінде де күмән жоқ. Вирустың ішіндегі геномный аппараттың нағыз геномный аппарат апреледетеміз. ИФА бойынша адамдардың иммунитетін апреледетеді. Ол иммунитет дейді 14 күнден кейін шығама, 10 күнден кейін адам қазды организмге байланысты иммунитет шыққанда сол ИФА анализ көрсетеді. А бұл анализ нақты бірінші күннен, если даже бір вирус тапсақ, сол вирус уже осы аппаратпен анықталған болады. Аудандық ауруханаға түскен күдікті науқастар алдымен мына оқшаулау бөлмесіне кіріп сынама тапсырады. Мұнда барлық санитарлық дезинфекция және сақтық шаралары толықтай қарастырылған. Дәрігерлердің айтуынша күніне 500 адамнан сынама алып, диагнозын жедел анықтай аламыз деп отыр. Енді бұл қолайлық тек Еңбекші Қазақ өңірін ғана емес, жалпы оңтүстік аймақты қамтуға зор мүмкіндік туғызбақ. Бір айта кетерлігі мұндай аппараттан облысымызда тек 4-теуі ғана бар. Чем выгода, конечно, она у Аласка талдықырғанға бармай, Алматыға бармай да, анализдерді. Анализдерді еще дестиміз, 7 сағатта уже результат келеді. У нас очень сильная команда вирусологов, бактериологов. Разрешение алып, подтверждение алып, еще ден тез-тез больницаға результаты беріп, адамдарға, адамда жібереміз. Бүгінде Еңбекші Қазақ ауданының инфекциялық ауруханасында COVID-19 диагнозы қойылған 36 адам емделіп жатыр. Арасында Талғар, Сарыөзек, сондай-ақ Талдықорған мен Кегеннен келгендері де бар. Қазір науқастардың жағдайы бірқалыпты дейді дәрігерлер. Ал осыған дейін тағы 48 адам дерттен құлан таза айығып үйлеріне қайтқан. Сондай-ақ соңғы бір аптадан бері Есік өңірінде бірде бір адамнан аты жаман індет анықталған жоқ. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жүнкешев, Жетісу арнасы. Кешіккен медаль. Соғыс ардагері Нұрғали Ысқақов биыл жеңістің 75 жылдығын атап өте алмады. Мерейтойға 2 күн қалғанда дүниеден озды. Атаулы датаға байланысты еліміз бен Ресей Федерациясы президенті атынан майдангерге берілетін мерекелік медаль марқұмның жақындарына табысталды. Нұрғали Ысқақов жеңістің 75 жылдығын биыл қарсыламын деп арманда кетті. Көзі тірі болғанда ардагерге елімізде жыл сайын берілетін марапаттармен қатар Ресей Федерациясы жіберген мына мерейтойлық медаль төсіне ілінетін еді. 9 майды алдын ала күтіп, неге орталық алаңға барып, мәз боп қуанып келетін. Биыл да соны тосты. Өкінішке қарай, именно сол 2 күн қалғанда о дүниелік болып кетті. Соғыс өткеннен кейін, қайтыс болғаннан кейін 9 мамыр күні жаңағы Ресей Федерациясының келген жаңағы 75 жылдыққа арналған медалін алып келді. Соны көріп біз өзіміз өкіндік. Неге осы уақытына келмеді деп. Соға келсе қуанып қалар еді деп. Майдангер Алакөл ауданына қарасты Екпінді ауылында туған. 1944-46 жылы Севастополь теңіз флотында әскери борышын өтейді. Соғыстан кейін аймақ ауыл шаруашылығында еңбек етті. Еңбек ардагері колхозда өндіріс бригадирі, агроном, бас зоотехник, партия ұйымының хатшысы қызметін атқарған. Өмірлік тәжірибесімен білгенін жастармен бөлісіп отыратын. Дедушка для нас всех был нашей гордостью.
Мархым атамыз біздің мақтанышымыз еді. Алакөл ауданының құрметті азаматы. Барлығымызға үнемі ақпатасын беріп, ақыл кеңесін айтатын. Соғыс жылдарындағы оқиғаларды да әңгімелейтін. Әрине, биылғы мерейтойды қарсы алмағанына өкінішті. Атам жақындарымыздың жүрегімізде. Келер жылда осындай 93 жасында дүние салған ардагердің жақындары биылғы жеңіс күнін еске алумен өткізді. Нұрғали Исқақовтың ескі фотоларын, бейнетаспада қалған кадрларын көрді. Жақындарының айтуынша аталарының еңбек қор, отан алдындағы адал қызметі көпке үлгінеге. Ал кешке марапатымен басқа да медальдары ұрпақтары үшін ескерткіш болды. Мадина Берқызы, Ғабит Қабдрахман, Жетсу телеарнасы. Армрестлингтен халықаралық дәрежедегі спорт шебері Әбдуәли Тастанов бір тәулікте 120 шақырым жер жүріп өткен. Ардагерлер арасында 9 мәрте Азия чемпионы осылайша өзінің бабын сынап көріпті. Сонымен қатар жастарға үлгі өнеге көрсету негізгі мақсаты болған. Әбдуәли Тастанов мамырдың 14 күні таңғы сағат 4-те Балықпе ауылынан Шаған тауына қарай жаяу сапарға шыққан. Сағатына 5 шақырым жол жүріп, кеш түсе діттеген жеріне жетіпті. Уақыты оздырмай қайтадан кері қайтқан. Биыл жасы 62-ні алқымдаса да, Рамазан айындағы ұстаған оразасын қаза қылмапты. Бұл сапар сәтті болды дейді. Бала күнімде туып өскен жер бар, Текше деген жайлау. Соның үстінде телевышка бар Шаған таудың төбесінде. Ең биік точка. Теңіз деңгейінен 2000 метр шықтым. Бұның мақсаты жаңа өзімді біріншіден тексеру, екіншіден мына жақсы күн Рамазан айында, мына ораза кезінде жаңағы мына карантин бір жағынан өсіп келеатқан жас өспірім балалар бар. Соларға кішкене үлгі өнеге болсын. Қол күреші індет сейіліп карантин алынса, биыл күзде Алматыда өтетін Азия чемпионатында бас жүлдені жеңіп алуды көздеп отыр. Сонымен қатар ол Грузияның Батуми қаласында жалауы желбірейтін әлем біріншілігінде алтын медаль алсам дейді. Мақсат айқын, қазір үйде дайындалып жатыр. Жаяу мысаның айтқаны бар, жігіттер шаман келсе маған ұқса деген. Осы жастарға жаңағы спортты серге етіп, салауатты өмір салтын ұстанып, жақсы осындай өмір сүрсе екен деймін. Әбдуәли Тастанов Көксу ауданындағы аға жаттықтырушы болып шәкірт тәрбиелейді. Олармен онлайн режимінде дайындық өткізеді екен. Басты мақсат жастарды мейлінше спортқа тартып, саламатты ұрпақ өсіру. Жарқын Нұрланұлы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, бүгінге дайындаған ақпарат осындай. Аман сау болыңыздар.